Ассалаумағалейкум, достар, домалақ бастар! Че там, қалайсыңдар, достар? Қалдарың қалай, че там? Біз, короче, бүгін не дейтін еді, мынау «Игра в кальмараны» ойнайтын боламыз, достар. Қараңыздар, адамдар не деген көп, иә, жабайы ғой еще адамдар дейтін. Қараңыздар, достар, видео өте қызықты болады, сондықтан каналға тіркеліңіздер, достар. Мені, достар, баққандай 90% адам тіркелусіз көреді екен. Ал кеттік видеоға. Так, достар, мені соңына дейін көріңіздер. Қараңыздар, біз деген кәдімгідей біздерді бір жерге алып келіп тастады мыналар. Бір білмеймін мен, мына жер бір түрме дейін десең, түрме емес, бір адамдардың бәрі оянып жатыр. Не болады екен қазір, достар? Бір қызық болайын деп тұр ғой бұл жерде, достар. Так, ананы қараңыздар, 0 доллар дейді. Так, бізге адам болады екенбіз. Так, короче, достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Видео от болады, шоқ болады, өте қызықты болады сіздер үшін. Өте қызықты болады. Так, адамдардың бәрі жиналып жатыр. Не болады екен мына жерде? Е, бауырым, не болды мына жерде? Не болады екен қазір? Бауырым, көтіңді қыста, әрі қарай кет. Артық қимыл, атып тастаймын, артық сөз, атып тастаймын. Кетейік, достар, бәлесінен аулақ. Бері қарай өтіп тұрайық, достар. Атып тастаймын дейді ғой мынау дейді. Қараңыздар, не болды, бізді бір жерге жинады ғой. Қайырлы күн, тұтқындар! Сендер өлімді ойынға қош келдіңдер. Мен осы ойынның ұйымдастырушысымын. Мә, достар, жестко айтты. Не болады екен әрі қарай? Ауыздарыңды жауып тыңдаңдар. Сендер бұл ойында алты ойыннан өтетін боласыңдар. Және де әр ойын сайын адамдар қаза тауып отырады. Ең соңында тірі қалған адамға барлық қаражат бұйырады. Уах, уах, достар, жаман айтты мынау дейтін. Е-мое, не істейміз енді? Уже ақша қосылған, достар, бізге енді ойынды өту керек. Ең бірінші қанды ойынға жүгіріп жетіңдер. Мә, достар, жынды да мынау дейтін. Е-мое, достар, мынандай ойынды мен бірінші рет көріп тұрмын. Е-мое, көрдіңіздер ме, мыналардың барлығы деген өлмеуге тырысып жатыр ғой, достар. Е-мое, қараңыздар, бірінші барып жетіп алуға тырысып жатыр. Енді білмеймін, енді қандай ойын күтеді алдымызда бізді. Е-мое, кәдімгідей әр ойын сайын адамдар қаза тауып отыр дейді. Ей, қараңыздар, біз басқа комнатаға кіргізіп жіберді, достар. Қап қараңғы комната. Мына жерде біреу бірдеңе біле ма, в общем? Е, бірдеңе білесіңдер ма сендер? Мен тіпті бұл ойынға қалай тап болғанымызды да білмеймін. Мен де ештеңе білмеймін. Мен де білмеймін. Мен де. Мен де. Бәрі түсінікті, бәрі түсінікті, достар. Мыналардың барлығын тұтқын ретінде қамап алған, бір жерлерден ұстап алған да, и бұлар ештеңе білмейді, достар, өздеріңіз де естіп отқандай. Так, қараңыздар, бізге есікті ашты. Мына жерде бірдеңе болайын деп тұр ғой. Қараңыздар, автоматтар қойып тастаған. Мына жақтан да адамдар шығып жатыр кәдімгі. Е, негрлер де жүр ма, немене бәле? Бұл ойында сендер осы көзі екі жаққа кеткен қуыршақ сендерге қараған кезде тоқтайсыңдар, ал ол басқа жаққа қараған кезде сәйкесінше жүгіресіңдер. Ал ол егер де сендердің жүгіргендеріңді көріп қоятын болса, өздерің білетіндей, ойыннан шығып кетесіңдер. О, достар, қараңыздар, анау ар жағына қарады, көзі екі жаққа кеткен соқыр тәте ма, кім мынау? Қараңыздар, екі жаққа қарады, енді о, көзі деген бір жерге келді, достар, барлығымызды көздеп жатыр. Ох, ох, тарсылдатып қойып атып жатыр әйтеуір, кімдерді асатқанын білмеймін. Мына шетімізде тұрған очкарикті қараңыздаршы, өзінше ақылды секілді бұл ше. Бірақ қатты жүгіреді екен, достар, ең маңыздысы сол. Так, бұл жерде ең маңыздысы қатты жүгіру, достар. Сондықтан тез жүгіру керек. Так, біз қазір күтуіміз керек. О, көзі екі жаққа кетті, достар. Давай, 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 тез тез жүгіріп, жүгіріп жетіп алу керек осындай моментті пайдаланып. Қараңыздар, екі шетінде екі әскері бар ма? Қараңыздар, тарсылдатып қойып атып жатыр. Кімдерді атып жатқанын білмеймін, әйтеуір артымыздағының бәрін қырып тастаған секілді, бірақ адам деген толып жатыр ғой. Так, көзім екі жаққа кетті, достар, керемет, екі жаққа кетті. Так, досым, қараңыздар, көзі соқыр ма? Мынаған қараң, кәдімгідей көзі соқыр секілді ғой. Мына жаққа қараған кезде көзі аппақ болып қалады, көзі деген қарашықтары кетіп қалады, ал мына жаққа кеткен кезде көзі екі жаққа кетіп тұрады. Мына адамдарды қараңыздаршы, қой секілді жүгіріп жатыр бейшаралар. Тарсылдатып қойып атып жатыр ғой. Қараңыздаршы, жан жақта деген қой секілді қырылып қалды ғой, достар. Қараңыздар, көзі деген екі жаққа аппақ, көзі деген мына жаққа кеткен кезде көзі ағарып кетеді кәдімгідей, ал мына жаққа келген кезде, қараңыздар, өздеріңіз көріп тұрғандай, көзі екі жаққа кетіп тұр ғой, достар. В общем, бар ғой, мынау деген көзі көріп тұр ма негізі? Е, бауырым, көзі көре ма? Дауысын, басын қараңыздаршы, қырт қырт еткізіп сындырып тастайын дейді ғой басын деген. Көрдіңіздер ме, естіп тұрсыздар ма, достар? Қырт қырт етеді дауысы деген. Сынып қалған ба, алмалы салмалы ма, бірдеңе ғой мынау дейтін. Қараңыздар, көзін жыбырлатып екі жаққа жалмаңдап тұр ғой, жалмаңдап, жас жалмаңдап. Қараңыздар, күн ғана көрінеді бізге, басқа ештеңе көрінбейді, барлық жерді жауып тастаған, шеттердің бәрін. Е, бауырым, секіре бермеші, очкарик төрт көз, қазір очкиіңді сындырып тастаймын. Е, бауырым, көтіңді қысып тұр. Өзі әрең отырмыз мына жерде, қаша алмай. Шеттердің бәріне ар жоқ етіп қазір, атып тастайды сені. Е, бауырым, конкретно мен өзім білем, түсіндің бе, бауырым? Мен жер таңдаймын ба, жер таңдамаймын ба, өзім білем, бауырым. Ат тастаймын ба, ат тастамаймын ба, ол менің шаруам. Келе көреміз кім ұтатынын. Достар, мынау қайтеді жалмаңдап, качокқа жабысып. Қайда анау? Очкарик қайда? Мен тауып беріңдерші. Так, мына жерде не бар? Бірдеңелер салып тастаған жерлерге. Так, бұл жерде білмеймін енді, адамдардың суреттерін салып қойған екен. Біз мына жаққа жүгіруіміз керек екен. О, қайтадан жүгіріп барыңдар дейді, короче, бізге айтады. Екінші неге жүгірміз? О, міне очкарик артында келе жатыр, достар, қараңыздар. Очкарик, бауырым, сен, короче, жыртаңдай берме олай қатты. Кім ұтатынын көреміз әлі алдағы ойындарда. О, қараңыздар, мынау енді потолок. О, бізді ойын ойнауға шақырды ма, достар? Ойын тап. Мына жақта 4 сұрақ белгісі тұр. Бұл жерде бірдеңе таңдайтын секілдіміз біз. О, ана очкарикті қараңыздар, үстіне мініп алған өзінше болып. Ничего енді, достар, бәрі по-любому кім ұтатынын көреміз енді. Алдағы уақыт по-любому мен оны ұтып кетемін, достар, көресіздер ғой видеода. Так, біз енді бірдеңені таңдауымыз керек. Мен енді мына жақта өтірік тұра тұрайын, достар, қазір қараңыздар. Мен басқа жаққа ауысып кетемін қазір соңғы секундтарда. Өздеріңнің таңдауларыңды жасаңдар. Так, бізге өте қызықты болып тұр. Бұл жерде біз нені таңдап жатырмыз, не үшін таңдап жатырмыз, қалай таңдайды, осы сұрақтарды мен жауап бере алмадым. Сондықтан біз просто так таңдай саламыз, достар. Так, осы жерге тұра салайық. Енді мына жерде көп адамдар тұр, себебі білмеймін енді, осы жерге тұра салайық, біріншісіне тұра салайық, біріншісі жақсы болады по-любому. Бұл не, достар? Бұл бір 5 бұрыш, қателеспесем. Мынау стрелка. Үшіншісі бізде бұл не екен? 3 бұрыш. Төртіншісі бізде не екен? Дөңгелек па, сондай бірдеңе болып тұр ғой. Иә, дөңгелек екен, достар. Енді не болады екен ары қарай? Бізге осы қызық болып тұр. Маған осы қызық болып тұр лично. Так, сіздер қалай ойлайсыздар, достар? Білмеймін енді. Қап-қараңғы. О, бауырым, сен мені атпақшысың ба? Не болып жатыр бұл жерде вообще? В общем, бауырым, мен саған печенье беремін. Сол печеньеден бағанағы фигураңды, өзіңнің фигураңды қойып сындыруың керек. Так, бізге жай істеу керек, асықпау керек, жай, былай-былай. О, керемет, керемет. Болды ғой, достар, сындырып тастаймыз осылай. Бауырым, мен саған конкретно тиіспей ақ қояйын, подписчиктерім үшін. Так, саған тиіспей ақ қояйын, әйтпесе сындырып тастайтын едім. Так, видео аяғына жақындады, достар. Соңына дейін көрген болсаңыздар, рахмет. Видеоға лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Мені 90% адам тіркелмей көреді екен. Тіркеліп кетіңіздер, келесі видеоны күтіңіздер.